Елордада карантин енгізілгеніне бүгін 11-ші күн. Осы аралықта қаланың тыныс-тіршілігі қалай өзгерді? Кеше карантин талаптары күшейтілген болатын. Тұрғындар белгіленген тәртіпке мойынсұнып жатыр ма? Әріптесім Талғатбек Әбдіғожа елорда орталығынан тікелей байланыста. Талғатбек, қала көшелеріндегі ахуал қалай? Рахмет, Марал. Елорда көшелерінде бүгін бейсауат жүрген адам қарасы аз негізі, көпшілігі жұмыс бабымен жүргендерін айтады. Өйткені мынау елімізде коронавирустың таралуына байланысты енгізілген шараларды көпшілік кәдімгідей сақтай бастаған. Мынау кешеден бастап елордадағы орталықтарындағы саябақтарда ең адам көп жиналатын жерлердің барлығына кіруге тыйым салынған болатын. Сол мақсатта мынау мысалы қазір біз Бәйтерек монументінің жанында отырмыз. Мынандай қоршаумен бүкіл Бәйтеректің айналасын түгел қоршап қойған. Тіпті ол қоршаулардың бірін 19 коронавирусына байланысты мына жерге кіруге тыйым салынатыны жазылған. Ол ережені бұзған адамдарға айыппұл 10 айлық есептік көрсеткіште, яғни 26.051 теңге немесе 15 тәулікке дейін қамауға алынатыны туралы жазылған. Қазір қала көшелерінде қоғамдық көліктердің қатынасы бар, сирек, бірақ аз-аздан көрінеді. Сондықтан адамдар былай-былай шамалы аздап жүріп жатыр. Оның үстіне полиция қызметкерлері, жол-патрульдік полиция қызметкерлері көшелерді аралап, жаңағы карантинге байланысты енгізілген ережелерді қайталап дабылмен айтып жүр, дыбыс үлкейткішпен. Жалпы қаладағы ахуал осы. Адамдар бізге кездескен бір-екі тұрғын болды, олармен сөйлескенімізде көбісі тек қана жұмыс бабымен бара жатқан, бүгін жұмыстарының соңғы күні екенін айтты. Өйткені ертеңнен бастап қалада қоғамдық көліктер қатынасы мүлде тоқтайды. Сондай-ақ жаңағы мемлекеттік мекемелер болмаса, сосын өмірге қажетті, тұрмысқа қажетті мекемелер ғана болмаса, қалған мекемелердің көпшілігі барлығы жабылатыны ескертілген болатын 5 сәуірге дейін. Сондықтан ертеңнен бастап қалада мүлде мүлгіген тыныштық болатын сияқты. Бүгінде әдеттегі күні дәл осы қазір біз тұрған жерде жексенбі күні таң ертең жүгіріп жүрген адамдардың, таңғы жаттығу жасап жүрген адамдар жиі кездесетін болатын. Ал бүгін ондай бейсауат жүрген адам мүлде жоқ. Біз енді қаланың басқа да нүктелеріне қазір барып, ол жақтағы көшелердегі қауіпсіздік шараларының қалай қабылданып жатқанын, тұрғындардың оған қандай шараларды қолға алып жатқаны туралы тағы да ақпарат жинайтын боламыз. Әзірге біздің көзімізге шалынған осы. Енді дәл қазір соқтатып сұрайтын жанымызда ешқандай адам да жоқ. Жалпы қала тып-тыныш, енді бір ұйқыда жатқан қала сияқты болып тұр қазір. Бірең-саран адам ғана жүр. Әзірге менде бар осы, Марал. Алда жаңалықтар топтамасында тағы да қаланың басқа көшелерінен қосылып ақпарат беретін боламыз. Рахмет, Талғатбек. Тікелей байланыста болған әріптесім Талғатбек Әбдіғожа.